Израиль зілзалаға дайындық шараларын пысықтап жатыр. Сейсмологтардың болжамынша елде жақын арада жойқын жер сілкінісі болуы мүмкін. Осыған байланысты үкімет дабыл қақты. Израильдің қазіргі қаупы зілзаладан емес. Палестина мен арадағы кикілжің олардың қорқынышын басқарнаға бұрып жіберген. Үрей сол жақтан еседі. Табиғи апаттан таяу шығыстағы болуы мүмкін лаңкестік әрекеттер ел зәресін алып тұр. Ал ғалымдар болса дабыл қағудан жалығар емес. Сирия мен Африка арасындағы жер қыртысының жарығы қайта белсенділік танытып келеді дейді олар. Күш алып бәрін қиратып салмаса да күнара жер сілкінісі тіркеледі. Тарихтан белгілі, соңғы рет адам шығынын әкелген зілзала 1927 жылы болған. Ғалымдар топшылауында мұндай жойқын жер сілкінісі шамамен 100 жылда қайталанады. Сондықтан елде сақтық шарасына толық мән беріледі. Арнайы жаттығулар өткізетін өзге де қызметтер бар. Ең алдымен бұл өрт сөндірушілер. Әрі муниципалитеттер мен сейсмикалық жағынан қауіпті аймақтарда қалалық құтқару топтары бар. Муниципалитеттер қызметкерлерінен тұратын бұл топтарда тіл қызметі дайындайды. Бірақ басты мәселе тұрғын үйлерге қатысты. Олардың жартысы сейсмикалық қауіпсіздік талаптарына сай емес. Жаңа үйлерде бомба паналар бар. Олар ғимараттың сейсмикалық беріктігін нығайта түседі. Алайда әлгі бекініс 1991 жылдан кейін салынған үйлерде ғана бар. Ескі ғимараттарға қатысты түрлі бағдарламалар қабылданған болатын. Бірақ қаражат тапшылығынан олардың көбі жүзеге аспады. Әсіресе Хайфа қаласы мен оның төңірегіне үлкен қауіп төніп тұр. Жоғары балды жер сілкінісі әуелі сол қалаға қауіп төндіреді. Задача заключается в том, чтобы ескі үйлерді бекіту міндеті тұр. Мұны екі жолмен шешуге болады. Көне үйлерге қауіпсіздік бөлмелерін қосып, ал ғимараттың өзін бетон құрылымдарымен күшейту керек. Немесе ескі үйді бұзып, оның орнына жаңасын салу. Мұндай жобалар бүкіл ел аумағында қолға алынған, бірақ бұл істі тездету керек. Қазір үкіметтік комиссия осы мәселені қарастырып жатыр. Маман болжамына сүйенсек, жойқын зілзала болған жағдайда алғашқы минуттарында 10 мыңдай адам қаза табуы мүмкін. Ал түнгі уақытта жер сілкінсе, құрбандар саны екі есеге артады. Салыстырып көрсек, ел тарихындағы болған бүкіл соғыстар мен лаңкестік әрекеттерден шамамен 20 мың адам опат болған. Дәурен Ақашұлы, Сергей Ауслендер, хабар 24, Израиль.